Әр спортшының арманы бар. Ол олимпиаданың бағындыру. Ал менің арманым 2004 жылы Афина олимпиадасында орындалды. Сондықтан олимпиада чемпионы болу мен үшін ол шексіз бақыт деп айтар едім. Мынау тамаша керемет суреттердің бәрін қарап, кешеміз қазір болатқан сияқты бәрі есіме түсіп жатыр. Өйткені мынау суретке қарап, осыдан 16 жыл бұрын болған дүние деп кім айтады, қазір болатқандай бәрі есіме түсіп жатыр. Мынау ақтық сында Варен Саргумен боксып жатқан тағы суретім. Қандай қиын жекпе-жек болды, есіме түсіп жатыр. Және де сол жекпе-жектен кейін міне қазаққа жалғыз алтын сыйланған кеш тамыздың 29-ы 2004 жыл. Қаншама түн, қаншама күн, қаншама ай ұйқыз өткен түндер, қаншама жылдық еңбектің арқасы міне осы жерде байқағанда осы көкті желбіретіп жатқан кезде ақталған сәт қой. Енді бәрін көзбен көріп кішкене сол кезге қайтадан бір саяхат жасайық, бейнетаспаға кішкене назар аударып көрейік бірге. Міне олимпиада, Афина олимпиадасының ашылу сәті. Енді өкінішке орай бұл сәтпен менде ешқандай естелік оқиға қалған жоқ. Өйткені бұл сәтте оны теледидардан ғана көрдім. Өйткені бұл сәтте ертесіне мен таңғысын боксасу керек болдым. Сондықтан ашылу рәсіміне былайша айтқанда барған жоқпын десе де болады. Осы олимпиада ойындарының басталуына бір біз негізі 2 апта бұрын бардық. Ол жақта 2 апталық дайындығымызды өткізіп, міне одан кейін олимпиада ойындарын бастадық. Алдарыңызда Асхат Жеткеев туысып келатқан дзюдошы, 2008 жылғы Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері. Көбісі қазір қарап отырсаң көп жас мына жерде. Қазір осы кісілердің көбісін көрсең, көбісі жоқ, болмаса көбісі қартайған, 40-тың асып 50-ге жақындап қалған көп сол жердегі жігіттердің бәрі көпсі қазір. Арасында біраз боксшылар, қонақтар, бапкерлер, журналистер, докторлар. Енді былайша айтқанда ертесіне ешқандай ешкімге жүк салмаған кісілер десе болады сол жерде ашылу рәсімінен шыққан. Ал біз өз кезегінде өзіміздің жұмысымызға жекпе-жектерге дайындалып жатқан сәттер. Енді осы сәттер ғой, міне осы уақытта біз дайындық қой жасап телеарнаның арғы бетінен көріп аттық, өздеріңіз еліміздегі жанкүйерлермен бірге. Ең бірінші болып өнер көрсету ол өзіме түскен екен сол сәт. Сондықтан шынымды айтсам өте қиын болды мен үшін. Өйткені бірінші де олимпиадаға барып тұрсың, екіншіден жассың, және де сен білесің ол олимпиада ойындарына небәрі 22-ақ спортшы қатысатын. Ол 22 спортшы дегеніміз былайша айтқанда бір құрлықтың чемпионы. Енді сол 22 жігіттің әрқайсысын мен көрген кезде, салмақ өлшеу рәсімінде көрген кезде біреуі әлем чемпионы, біреуі әлемнің қола жүлдегері, біреуі Европа чемпионы, біреуі Африка чемпионы, біреуі Азия чемпионы. 22-нің арасында бір осал жігіт жоқ. Және де сол жігіттердің арасынан кіммен түспесең де соңғы жекпе-жек болуын өзіңде білесің, олар да біледі. Сондықтан өте қиын болды. Ең қызығы былайша айтқанда олимпиада ойындары басталатын алдында мен былайша айтқанда кейінгі менің баратын әншектеріме де құлақ қағыс қылып құлақтарын алтын сырға деп айтқым келеді. Өйткені маған ешкім ескерткен жоқ. Бірақ ол сол таңда мен 77-ден 69-ға қуып жіберген сәтім еді салмақты. Азанда салмақ өлшеу рәсімі деді жалпы бәрімізге. Сон бардым, таразға тұрған кезде салмағым 69-да 200 болды. Мынау неде электронды весіда. Сосын кейін былайша айтқанда шамалы дайындық жасап, шамалы секіріп біраз кеп өлшендім, салмағым 69 болып көрсетті. Енді ойда тұр жоқ, енді әдеттегідей біз енді чемпионат мираға басқа турнирлерге барсам, весіға тұрсам бір 200 грамм, 100 грамм асып тұрса барып көп кейінгі уақыт не береді. Олимпиаданың бір қиын жері. Салмаққа тұрдың, 69-0 болмаса 68-де 990 ба сондай болса ғана өтесің. Егер 69-да 100 болса дисквалификация кетесің. Саған ешқандай не бермейді, ойланғанға мүмкіндік бермейді, салмақ қойғанға мүмкіндік бермейді. Весіға тұрдым болды.
мен весіға бүйтіп келіп тұрамын, ана жақтан барып өлшеймін, салмағым 69 болып тұрды, дұрыс болды, келдім весіға тұрамын, салмағым 69, 100 көрсетеді ғой. Ана жерде біздің тренерлер, бапкерлер, ешкім білмейтін оқиға, бұл енді былайша айтқанда қазір айта берсе болады, соншама жыл өтті ғой. Бапкерлердің бәрі ашуланып, дисквалификация болатын болды ғой, бітті, не істейміз деп тұрған кезде, енді амал жоқ, үстегі бар киімді шешесің, соны тұрған кезде 69 өнөлі болады ғой. Ұрсат берді, өйткені салмағым 69 өнөлі болды, үстімдегі бар киім шешкеннен кейін 100 грамм түсті сонымен. Сонымен жарысқа жіберді, сағат 2-де жарысқа барам, жекпе-жекке дайындалып барып, шаршылаңға дайындалайын деп, шығайын деп дайындалып жатсам, тура сондай қателік менің қарсыласым жасапты, Камеронец. Оның салмағы 69-да 50 грамм болған екен, сонымен ол дисквалификацияға кетіп қалды. Сонымен мен олимпиада ойындарында алғашқы жекпе-жегімді жекпе-жексіз жеңдім десе болады. Екінші айналымға жекпе-жексіз шықтым. Сөйтіп екінші жекпе-жекке келетін болсақ, екінші жекпе-жекте мен түркмендік Алиаскер Башировпен шығамын. Ол өз кезегінде Азия чемпионы. Ол жігіттен алдында да көріп жүрген. Оң қолын соққысы жойқын, тек қана нокаутпен жеңетін жігіт еді. Өйткені қанша жекпе-жегін көрдім. Олимпиаданың өзінде мен бірінші жекпе-жек шықпай қалған кезде, ол бірінші жекпе-жек Литовиспен шығады. Латвиялық жігітті бірінші раундта нокаутқа түсіреді. Қолғабын сыртынан бір соққымен нокаутқа жіберген кезде мен кәдімгідей өзім ойланып қалдым. Мен ол жігітті білетінмін алдында. Өйткені қаншама жекпе-жектер нокаутпен жеңіп жүрген. Енді мен ойладым, қалай болмаса жеңетін шығармын деп. Бірақ енді анау жекпе-жегін көргеннен кейін кәдімгідей уайымдатып, ойландырып қойды мені. Сол не керек, шамалы уақыт өткеннен кейін араға 2 күн сала екеуміз кездестік. Шыға салғанда ауыр-ауыр соққан бір 4-5-еуін соған кәдімгідей есеңгіретіп қойып, былайша айтқанда нокдаун беремін алғашқы раундтарда. Сөйтіп кейінгі раундтарда ұпай санымен әйтеуір ұтамын былайша айтқанда Алиаскерді. Сонан кейін ар жағында ол жекпе-жек жеңгеннен кейін уже анау 1-8-ге шыққан кезде ол жерде мені Еуропа чемпионы украиндық Виктор Поляков күтіп тұрды. Көп жігіттер ол жігіттен сескенетін. Және сол жекпе-жектің алдында бапкерлер, әріптестерім, достарым, былайша айтқанда жанкүйерлер ол жігітті бәрі біліп, бәрі енді былайша айтқанда адамды бір жерлеуге жіберіп жатқан бір анау көңіл күй айтады ғой, ана сочувствие дейді ғой, сондайларын білдіріп, енді не болса да олимпиадаға қатысқан өзі жаман емес, сен жассың әлі, болашақ алда деген сияқты қылып шығарып салды. Кешкісін олимпиада кешеніне келе жатқан кезде көп сұрайды, ауылына келе жатқан кезде бәрі сұрайды, қалай болды жекпе-жек, ауыр болды ма деп сұрап жатқан кезде мен айттым, жақсы болды, жақсы болды, не болды, қалай болды, есеп қалай болды деп сұраған кезде. Үшінші раундта айқын бастықпен өттім деген кезде көбісі таңғалып сенбеді, өз құлақтарын сенбеді. Қалай ол, қалай сен ол Еуропа чемпионы, жаңа су жаңа Еуропа чемпионы айқын бастықпен өттім деген сияқты. Мен үшін өте қиын жекпе-жек болған осы жекпе-жек. Өздеріңізде жалпы қазақ жұрты, дүйім қазақ жұрты көрген жекпе-жек осы ғой. Мен енді жекпе-жектің алдында шынымды айтсам, шынымды айтқан кезде Алекс Айзовты шығамды ұрып қатамын деп ойладым, өйткені соққысы жойқын емес. Былайша айтқанда ойнайтын боксшы, ойланатын боксшы, ондай боксшыларды жеңу керекпін деп кәдімгідей дайындалып шығамын. Алдында тем более алдында екі былайша айтқанда нокаутерді айқын бастықпен ұтқаннан кейін бір өзіме сенімдік пайда болып, Алексейді ұрып қатамын деген бір сенімдікпен шықтым. Бірақ енді шынымды айтсам, жекпе-жекте өте қиын болды, өйткені Олег ондайға жібере қоятындай жас бала емес, одан кейін тәжірибесі мол, екі рет олимпиада чемпионы бекер болмаған, шынымды айтсам нағыз осы жерде маған дәлелдеді, өйткені бұндай міне қарап тұрғанын көрсеңіз, міне осы жерлерде міне құлатамын деген, өйткені бар ынтам, тек қана соған ғана бар күш жігерімді соған салдым, өйткені бірінші раундта, екінші раундта ұрып құлатамын деген әрекетке. Ал бірақ енді Алексей оған мүлдем жақындатқан да жоқ, келтірген де жоқ. Өте өмірімдегі ең қатты қиналған және де осында қиыншылық көрген жекпе-жегім осы шығар, Алекс Айтпен болған жекпе-жек. Өйткені ұрсан тигізбейді, ұрсан денесінді артпайды, және де тартылып қалып өзін соғып кеткен кезде қай жақтан қалай келіп қалғанын түсінбей де қаласың кейбір кезде. Жеңіске жеткен кезде шынымды айтсам түсім ба, өнім ба деп көп ойланған сәт болды, өйткені қол көтергеннен кейін былайша айтқанда кәдімгі бір ойланып қалатындай дүние болды, өйткені
бала арманым бір жүзеге асып жатқан сияқты, бала арманыма қол жеткізіп жатқан сияқты. Міне мен жартылай финалда жеңіп финалға шықтым. Соншама жыл армандаған бала кез арманы, қаншама жыл жүрген нәрсеге міне бір қадам тақап тұрмын. Бір қадам өтсем, мен олимпиада чемпион болсам, менің бала кезгі арманым ол қол жетпейтін арманға мен қол жеткізіп тұрмын деген сияқты бір. Және де ең таңғалатын дүниесі мен үшін сол Алик Саидовтың, мен бала кезімде, мен 14-те болған кезде сол Алик Саидовтың 96 жылғы олимпиадасын көріп, мен Алик Саидов боламын, Алик Саидов сияқты боксам, Алик Саидов сияқты чемпион боламын деп армандап өскен өзімнің кумирімді өзім ұмытып тұрмын. Бұл мен үшін бір ерекше түс сияқты болып тұрды. Сондықтан бір таңғалатын дүние болды, шынымды айтсам, және де сондай ауыр жекпе-жек болып, соны өз кумирімді жеңгеніме өзім таңғалып, және де бір қадам жасасам олимпиада чемпион болатынына ешқандай сенген жоқпын. Финалдық жекпе-жек кетіп бара жатқан кезде әдеттегідей жалғыз өзім кеттім. Қасыма ешкім жоқ, қолдау жасайтын бапкерім де өткізген жоқ, бірақ бапкерім әйтеуір барар алдында әдеттегідей қасын пісіріп, сорпасын дайындап, жақсылап бөлмеден баптап олимпиада ауылынан шығарып салды. Соны жекпе-жекке өзім кеттім. Енді бұл жерде нақты білдім былайша айтқанда. Бүгін не бар болу керек, не жоқ болу керек. Артта ел, соңғы жекпе-жек. Осы жерде барлық шешіледі. Өмір бойы күткенім осы ғой. Осы жерде аян болу керек. Осы жерде не бар болу керек, не жоқ болу керек. Барын салу керек бақтияр деп шыққан сәтім. Мен соған шамалы назар аударып тамашалап жүрсек. Міне нағыз өз-өзімді қайрап келатқан сәт. Міне бақтияр, аян ба, міне бүгін қазір дәл осы сәт. Сенің уақытың келді, жасың келді, арманың орындалатын кез. Өмір бойы осыған келдің ғой, енді бүгін аянатын кез емес. Небәрі 4 раунд, 2 минуттан. Бір жерде болмаса да артқа шабуыл жасамай, қашпай, аяғмайтын төбелесесің деп өз-өзімді қайрап шыққан жекпе-жек десе болады осы жекпе-жек. Әрине өте қиын болды, өйткені Лоренцо Арагонда 4 жылда бір адам ұтылмаған боксшы. Бірақ енді емен шыққанда өте лас боксасты көп ұстады, бірақ дегенменде оған қараған жағдай жоқ. Және де қол шаршап, талып, шаршасам да бір андай жоқ, ор деп өзімді бір қинаған сәттер ғой мынау. Міне мынау чемпион болған сәтім. Қазақ еліне 2004-те жалғыз алтын алып келген сәтім десе болды, қуанышты. Чемпион болдым, артынша тұғырға көтерілдім, мойыма медаль ілінді. Қасқағым сәт қой жаңа өткен, бірақ оған қаншама жыл жүрдік, қаншама қиыншылықтан өттік, қаншама тер төгілді, қаншама қан төгілді, қаншама нерв кетті, қаншама жекпе-жек болды осыған жету үшін. Ал шын мәнісінде соған жеткен кезде бақыттың, қуаныштан шынымды айтсам бас айналып, кішкене көзден бір жас аққан сәттерді болды десе де болады. Өйткені шын мәнісінде туымыз көк ту көтерген кезде, әнұран ойнаған кезде барлық дүние еске түседі ғой. Мынау 10 жылдың ішінде не болды басында, не өттім, неден өттім, соның бәрі еске түсіп, шын айтсам аллаға да сансыз шүкіршілік еткен бір сәттің бірі, қуанышты. Және де қазақтың киелі салмағы деп айтамыз ғой, мынау суретке қарап есіме түсіп отыр. 69-ның пайда болған салмағы шегелеп қойған салмақты бастаған сәтім десе де болады осы олимпиада. Мынау суретте қарап көп нәрсе еске алып отырмын, өйткені 4 рет Америка алса, оның ішінде 2 рет Россия алса, 3 рет қазақтар алып отыр, және де арасында 2 кубинец, 1 итальянец бар Баркер кубогы есіме түсіп отыр. Оның ішінде мынау бұл Баркер кубогын, олимпиада ойындарының ең үздік боксшысына билетін Баркер кубогын 96 жылы жүріп алды, 2004-те өзім алдым, 2012-те Лондонда Серік Сәпиев, Серік досым алды. Сондықтан осында қуанышқа да қазақтың кеңінен кенелген сәттерде есіме түсіп отырып мынау Баркерге қарап. Енді одан кейін әрине мынау сурет есіме түсіп қарасам, президентіміздің мойнына жалғыз алтынды кигізіп тұрған сәт, және де
қуаныштан бас айналып тұрған сәт десе болады. Өйткені осы кезде жалғыз алдында президентпен жолығу деген ол кезде бір арман еді ғой. Сондықтан осы жерде президентпен жолығып, және де осы жерде сөз алып, президентке ту беріп отырып, және де келесі алтын, бұл алтын елдікі, келесі алтын өзінікі болу керек деп, келесі олимпиадаға барып, екі дүркін олимпиада чемпионы болам, Бекзат Сатырханов ағамыздың арманын ойындаймын. Неге басқа ұлттардан бар, неге қазақтардан жоқ деген бір екінші олимпиадаға оқталып, дайындықты бастасақ па деп тұрған сәттің бірі осы. Олимпиада ойындарында аман есен туымызды көк байрағымызды жоғары ұстап, және 2008 жылы Пекин олимпиадасында көк байрағымыз сол жеткен түспеуіне бойымыздағы бар күш жігерімізді қуатымызды саламыз. Рахмет сізге. Енді 2008-дегі олимпиадаға шынын айтсам, мықтылардың бірі болып бардым олимпиадаға, бірақ ең мықтылардың көш бастап тұрған жоқ едім ол кезде жетпіс. Өйткені сол таңда Сергей Деревянченко бар етін, одан кейін Кубинец қазір аты есіме түспей тұр, Эрнандес бар етін, өте мықты тәжірибелі өзбек боксшы бар етін, Расулов, одан кейін тайландық боксшы бар еді, үндістандық вежендер бар еді. Басқанда сол кезде 75-тің қаймағы жиналды десе болады ғой. Енді ондай 75-ті әлі көрген жоқ. Мысалы Афинада 69-тың қаймағын көрсем, 75-ті қаймағын Пекинде көрдім. Өйткені мына жақта Матвей Горов бар. Енді бір осал боксшы жоқ. Бірінші жекпе-жек Саид Рашидовпен шықтым. Қанша соққы жасап атсам да төрешілер ұпай санын бермеген деген шынын айтсам кәдімгі бір қиналып кеттім десе болды сол жекпе жек. Кейіннен әйтеуір бір соққым жақсы тиіп қатты нокдаунт бердім, содан есеңгіреп қалғаннан кейін содан кейін баса басады десе болады, содан кейін ғана жеңісті жорға дегендей төрешілер берді. Ал енді екінші жекпе жек келетін болсам, оны енді елімізде бәрі көрді. Матвей Коровпен сол жарыстың лидерімен көптен үлкен жекпе-жек, жаңағы әлем біріншілігінде финалда шықпаған жекпе-жегіміз, былайшқанда жекпе-жекті жыл болған сәттің бірі. Бірақ осы жекпе-жек барысында сәл жарақат алып қаламын, өйткені бірақ дегенмен ешкімге айта қоймас, бірақ ана жекпе-жектерді қарап отырсаңыздар, Матвей Коробкин босатқан кезде Матвей бір 2-3 шынтақпен қатты жіберген кезде мынау алдыңғы тістерінің сынып кеткен жағдайы бар, және де келесі жекпе-жекке шыққан кезде өзінің бір кедергісін туындырған сәттерде бар десе болады. Сөйтіп не керек, Матвей Коробты былайша айтқанда сабап жүріп отырып, ар жағында енді дүйім қазақ жұрты, өзімде ішінде бір қуаныш болып, ар жағында тұрған Дегейлді олимпиаданың алдында бір ай бұрын Қытайда, сол Қытайда нокаутқа түсіргем. Енді ол нокаутпен жеңген боксшыны ұпай санымен қалай болмаса да ұтамын деген бір сенім болды, және оның ар жағында ирландец келе жатқан, ол ирландец сол олимпиада кезінде дайындық барысында былайша нокдаун беріп есеңгіретіп қойған жағдайым бар. Енді одан енді былайша айтқанда өзімді финалда көрдім мына жекпе-жектен кейін. Енді келесі жекпе-жек өздеріңіз білесіздер, британдық жекпе-жек Джеймс Дигелмен болды. Өкінішке орай әлі бармағым тістеп, ішім күйіп, түн ортасында ұйықтан тұрып, әлі түсім ба шыным ба деп жүрген, әлі 16 жыл өтсе де әлі сөйтіп жүрмін. Өйткені шын мәнісінде әттеген ай деген өмірінде сәтім бар ма десе осы сәтті айтатын едім. Өйткені бір ай бұрын нокаутқа жіберген боксшының бір айдан кейін ұпай санымен ұтылып қалу деген ол бір түске кіретін дүние емес еді. Өйткені сол олимпиадада Бекзат ағамның, менің қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада, екі дүркін олимпиада чемпионы пайда болып көрген. Бірақ енді өкінішке орай Алла оны қаламады, және оған сәтін түсірмеді десе де болады. Биылғы жыл олимпиада жыл болғандықтан қолғайларға сәттілік тілеймін. Ал оларға ең басы менің жолымды берсін деген келеді. Олимпиада ойындарынан шыққан жері Греция болғандықтан Грецияда 2004 жылы үлкен жеңіске қол жеткіздім. 2004 жылғы олимпиада ол менің олимпиадам болды. Ал Токио сендердікі болсын.